Nurali 3-cü şumakta okuydu. Sultan al ketik vermiş kolunu sayılır. Махаббаттың жүрегімде жүр менің, күн нұрындай жадырай бір күлгенің, қандай жақсы ортамызда жүргенің. Ananı sizler қалай жақсы көресіздер? Өз-өздеріңмен. Қалай жақсы көресіз сіз? Мейіріммен жақсы көресіз тағы. Ақылымен жақсы көремін. Ақылымен жақсы көресіз. Көңіл күймен жақсы көресіз. Жүрекпен жақсы көреміз, өте жақсы. Ананы ең бірінші немен жақсы көріп? Жүрекпен. Ал ендеше аналарыңыздың сізге деген махаббаты қандай? Қандай сіздерге деген? Үлкен бізге жақсы көреді, үлкен. Ол бізді қатты жақсы көреді анамыз. Бізді барлық жермен жақсы көреді. Өте жақсы барлық. Ал сіздер аналарыңызға қалай көмектесе аласыздар? Үй жинасуға көмектесесіз. Тамақ істеуге көмектесесіз. Ыдыс жууға, киім жинауға да. Барлық үй шаруасына көмектеседі екенбіз. Жақсы. Балалар, ардақты ана өлеңнің авторы кім? Еркежан кім? Тұра қойыңыз. Әнуарбек Дүйсен Бейірбекіне қай облыста дүниеге келген Айару? Қай облыста дүниеге келген? 1931 жылы. Дүниеге келіп, қай облыста келді дедіңіз сізге? Ал, қай облыста? Жамбыл ауданында. Алматы облысы, Алматы облысы Жамбыл ауданында дүниеге келген екен. Жазастар сосын маған бір-бірден оқып бересіздер. Келістік пе? Бірінші өздеріңіз жазасыздар, сосын барып біз тақтаға жазамыз. Ақылдысың, ардақтысың, данасың, қарайтыным, қас-қабағың, бір сенің қайратыңнан қайта көрмей анасың. Жақсы.
бақыт және ақша бар, иә? Және бізде балалар не істеп жатыр? Үй жұмысына көмектесіп жатыр. Бұл мәтінде не туралы айтылған? Бұл мәтінде осы анасының Розаның анасының туған күні болады, иә? Ол Роза анасының туған күніне не аларын білмейді. Айналғысы келеді, кітап алғысы келеді, бірақ Розаның несі жоқ бала? Ақшасы жоқ. Әр ойланады, бер ойланады. Ұйықтап жатып, ол түс көреді. Алдымен түс көрмес бұрын ол үйін жинайды, қатамасының үйін жинайды. Өйткені не сыйларымды білмедім, айнамен кітап алғым келді, ақшам жоқ, бірақ үйдің бәрін тап-таза қылып жинап. Сонда оянса, аяқ жағында анасы отыр екен. Анасы баласына айтады: балам, сенің маған қолғабыс тигізгеніңмен артық ештеме жоқ. Осыдан артық маған сыйлық жоқ. Міне сенің сыйлығың деп, Розаның сыйлығына риза болады. Сонда Роза дұрыс істеді ме балалар? Қалай ойлайсыздар? Неге Роза дұрыс істеді? Айта ғой. Тұра, өзіңізден тұра. Өйткені ол үй жұмыс, үй ақша жинады, болады. ода бірақ ақша болмады. Ол үй жинады. Анасына қолғабыс болды. Өте жақсы. Қазына сіз қалай ойлайсыз? Роза анасына көмектесіп, оған сол сыйлық ақыл. Сол сыйлық болды анасына, иә? Жақсы, келісеміз, сіз. Анасы риза болды сол сыйлыққа, өйткені анасына көмектескеннен ештеңе артық сыйлық жоқ. Өте жақсы. Тез 2 минут уақыт береді, иә? Әрбір бала өзінің анасына ашық хат жазады. Сіз мені дүниеге әкелгенсіз және мен қарағансыз, сіз бергенсіз. Сол үшін мен сізге ризамын. Анашым, рахмет сізге, мені өмірге әкелген үшін, киім әперген үшін мен сізді қатты жақсы көремін. Анасыз өмір қанатсыз құс пен тең, ана үмітімен ақтау керек. Үйде жаттап келесіздер, қуаныш мәтінін оқып түсінгендеріңізді айтасыздар. Алдарыңыздағы бағалау картасын аласыздар, кімде қанша балл екенін қазір санаймыз. Сабаққа өте белсенді қатысқан балаларға 1000 рахмет. Келешекте сабақтарыңызды бұдан да жақсы оқуға тілектеспіз.